оныншы он бірінші сыныптағы ең күрделі тақырыптардың бірі тригонометриялық теңсіздіктер. Тригонометриялық теңсіздіктер. Енді бұл тақырып бойынша жалпы алгебрада теңдеуді өткеннен кейін теңсіздікті өтеді бәрі саңызда. Бірінші теңдеу өтеді, соған бәрі теңсіздік өтеді. Ал тригонометриялық теңсіздікте ең бірінші, онымен бір ең бірінші тригонометриялық теңдеуді өтуім керек болады. Тригонометриялық теңдеуді теңсіздікті өтуім керек болып тұр. Ал бірақ та кейбір анықтамаларды білу арқылы мен тригонометриялық теңсіздіктерді теңдеуден бұрын өтіп кетуіме болады. Енді бұл тригонометриялық теңсіздіктердегі қандай теңсіздіктер? Тригонометриялық теңсіздіктер дегеніміз мына түрдегі теңсіздіктер. Яғни бізде синус икс үлкен а немесе косинус икс кіші немесе тең а деген. Осы түрдегі теңсіздіктерді мен тригонометриялық теңсіздіктер. Яғни сәйкесінше менде тангенс бар, котангенс бар. Осы түрдегі теңсіздіктерді мен тригонометриялық теңсіздіктер деймін. Енді бұның шығару идеясы кейбір оқулықтарда немесе мектеп бағдарламасындағы кейбір оқулықтарында былай беріледі. Мен ең бірінші мен мына жерден y-тен синус x-тің графигін сызуым керек. Ал синус x-тің графигі дегенде бізде синус ойда және y-тен a деген теңдеуді сызуым керек. Бұл деген түзудің теңдеуі. Сосын екеуі қиылысып тұруым керек, содан кейін барып жауабым шығуым керек. Негізі бұл кішкене күрделірек. Сондықтан да мен бұл тригонометриялық теңсіздіктерді мен график тәсілімен емес, мен бірлік шеңбермен шешемін. Бірлік шеңбер дегеніміз не? Бірлік шеңбер дегеніміз. Бірден емес бірге басқара ала. Бірлік шеңбер дегеніміз радиусы бірге тең шеңберді бірлік шеңбер дейміз. Жақсы ма? Енді көп сөз айтпаймыз, жаңағы анықтамадан бастайықшы бірінші. Ең бірінші біз анықтамадан бастайтын болсақ, енді кейбір анықтамаларды білу арқылы мен теңсіздік шеше беретін болып тұрмын ғой. Енді бірінші ең бірінші біз тригонометриялық жаңағы бір мынандай бір о деген о нүктесінің бұрышы алайыншы. О бұрышы. О бұрышын алайыншы. О деген бұрыш. Оны альфа деп белгілеп қояйық. Онда мен о бұрышы дегеніміз, о бұрыштан бұл сәуле шығады. Мына жерден мына сәуледе мен бір а нүктесін аламын. А нүктесін аламын. А нүктесіне мен не істеймін? Проекция түсіремін. Мына жерге мен проекция, а нүктесіне проекция түсіремін. Оны мен h' деп қоямын. Онда менде мына жерден бір үш бұрыш пайда болады. Қандай бұрыш пайда болады? Үш бұрыш о а бір. О а а бір деген. Үш бұрыш пайда болады, иә? Енді осы жерден мен тағы да B деген нүктені алайын. B деген нүктені алайын. Осы B нүктесін тағы проекция түсірейін. Проекция түсіретін болсам, менде мына жерде менде B' деген пайда болды. Сәйкесінше тағы да менде бір, тағы да үш бұрыш пайда болды. Ол бізде қандай бұрыш? Үш бұрыш O B B бір деген үш бұрыш пайда болды. Енді осы екі үш бұрышта өзгермей тұрған бір нәрсе бар. Не өзгермейді? Бұрыш. Сәйкесінше мына бұрыш өзгермейді. Яғни бізде мына бұрыш ешкім өзгермейді, міне. А о а бір мен б о б бір. Және де осы жерде бізде қатынастар өзгермейді. Қандай қатынас өзгермейді? Яғни мына үш бұрышта міне қараңыздар. О аның мына альфа альфа деп альфа альфа батысы қашықтан қайтеді деп бізде. Қашықтан қайтып бізде қайсысы ма? А. А бірдің О. А-ға қатынасы тең болады бізде Б. Б бірдің О бірдің О. О. Б-ға қатынасы өзгермейді. Яғни қатынасы өзгермейді. Сәйкесінше бізде тағы бір қатынас бар. Ол бізде О. А бірдің О. А-ға қатынасы тең болады О Б бірдің О Б-ға қатынас өзгермейді. Яғни біз мына бұрышқа қатысты қашықтан катеттің гипотенузаға қатынасы, ал бұл мына жерде іргелес жатқан катеттің
гипотенузаға қатынасты ашып жатыр. Иә? Енді тағы бір қатынас бар бізде қандай? Яғни А А1 А1-дің О А1-ге қатынасы, қашықтан катеттің ірге жақтан катет қатынасы. Ол бізде не болды бізде? Б Б1-дің О Б1-ге қатынасы. Және де не нәрсе? Бізде О А1-дың А А1-ге қатынасы, және де О Б1-дың Б Б1-ге қатынасы өзгермейді. Яғни тұрақты деген сөз. Тұрақты деген сөз. Енді бізде жаңа тұрақты болатын болса, мен бұған атау бере аламын. Яғни мен қалай атау беремін? Мен қашықтан катеттің гипотенуза қатынасын мен не айтам? Синус альфа деп айтамыз. Мынаны не істеймін? Синус альфа. Ал іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы косинус альфа дейді. Ал қашықтан катеттің іргелес жатқан катеттің қатынасының тангенс альфа дейді. Және де іргелес жатқан катеттің қашықтан катеттің қатынасын не деп айтамын? Катангенс альфа деп айтамын. Міне сонда менде синус, косинус, тангенс, катангенс деген нәрсе осы нәрселерден шығады. Енді осыларды пайдалану арқылы мен бұл жердегі О А А1 деген үшбұрышты мен бірлік шеңберге апарып саламын. Бірлік шеңбер дегеніміз, жаңа мен айттым, радиус бірге тең шеңберді мен бірлік шеңбер дейм. Значит, менде бірлік шеңбер дегеніміз мен мынандай. Оның радиусы бірге тең тұр. Радиус тең болады бірге. Радиус тең жүзінде болып тұрғанда сол. Енді мен мына О А А1 деген үшбұрышты дәл осыған апарып салам. Онда мен не болып жүрді? Мынау сізде О, мынау сізде А, ал мынау сізде А1 деген болады. Ал мына жерде альфа деген болады. Енді еске түсірейік біз. А А1-дің О А-ға қатынасы ол менде синус альфа болған, иә? Ал осы жерде менде О А дегеніміз не болады? О А деген шеңбердің несі? Радиусы. Значит, ол мен бірге тең деп айта аламын. О А менде бірге тең. Ал А А1 дегенде қараңыз, А А1 дегеніміз міне мына ұзындық дегеніміз, ол мына игіліктің ұзындығы деген сөз ғой. Игіліктің ұзындығы деген сөз, иә? Ой болатын болса мен синус альфаны мен игірік бөлінген бір деп айта аламын. Өйткені мен А А1-дің орнына мен игірікті қоя аламын. Игіліктің ұзындығы өйткені. Ал О А дегеніміз ол бізде бірге тең. Олай болатын болса мен қайта жаңадан бір анықтамашы, синус альфа дегені менде игір өсі. Синус альфа менде игір өсі. Мен синус альфа деп айттым. Қашықтан катеттің гипотенуза қатынасы деп айттым. Енді мен синус альфаны не деп айтам? Игір өсі деп айта аламын. Игір өсі деп айта аламын. Енді қараңыз, келесі. Енді бізде келесі анықтамамыз не? Косинус альфа. А О А1-дің О А-ға қатынасы косинус альфа болатын болса, О А1 дегеніміз немене? Ол бізде x. Не қараңыздар? X қой. Олай болатын болса мен x бөлінген, ал О А неге тең? Бірге тең. Бірге тең. Онда менде тағы да жаңа анықтамаша косинус альфа дегенім менде x деп айтамын. Олай болатын болса мен жаңағы бұл жердегі синус пен косинусты, синус деген менде игір өсі, ал косинус деген менде x өсі деп айта аламын. Түсінікті? Енді бұл не үшін? Ал бұл менде таңбаны жаттау үшін. Мысалы, қараңыздар. Мынау менде жаңағы ширек. Мынау менде игір өсі. Міне қараңыздар. Мен басқа түспен белгілеймін. Мынау менде игір өсі. Қараңыздар. Игір өсі. Ал игір өсі мына жерде қандай? Таңбасы. Он. Мына жерде? Он. Мына жерде? Теріс. Мына жерде? Теріс. О, игір деген бізде не бізде? Синус. Значит, бұл синустың таңбалары деп аталады. Синус альфаның таңбасы деп аталады. Ал келесі бізде не нәрсе?
Ол бізде косинус. Ал косинус дегенде бізде немене? Ол бізде сазигрик. А, x. Ал x қай жерде қандай бізде? Плюс? А, минус? Плюс па, мына жерде. Плюс, мына жерде плюс, мына жерде минус, мына жерде минус. Ал бұл дегенде бізде немене бізде? Косинус. Косинус альфа деп айтады. Мына жерде x емес альфа деп. Альфа деп айтады. Сонда мен мына x пен y арқылы мен істеймін. Синус деген мен y болса, ал y үстінде менде плюс, астында минус. Оны таңбалар бірінші екі, екі жерде плюс, үш пен төрт минус деп айта аламын. Ал косинус деген менде оң жағы плюс, бір мен төртте плюс, ал екі мен үште минус деп айта аламын. Ал таңесті қалай ала аламын? Таңесті. Таңесті деген қатарсыз. Иә, қатарсыз ба? Дұрыс емес. Таңесті деген жалпы мына таңесті қалай жазып қояйын? Таңес альфа дегенім ол менде синус альфа бөлінген косинус альфа ғой. Енді сен десесіз, плюсті бөлесіз плюске. Плюс. Плюс болады. Плюсті бөлесіз минуске. Минус. Минус болады. Минусті бөлесіз минуске. Плюс. Плюс болады. Минусті бөлесіз плюске. Минус. Минус деген болады. Онда менде таңесінің таңбасы бірінші ретте плюс, екінші ретте минус, үшінші ретте плюс, төртінші ретте минус деп айта аламын. Түсінікті? Катанес енді тура сол сияқты, өйткені косинус пен синусқа қатынасы ол деген сізге. Міне осылай айта аламыз. Жаттаңыздар ма? Жазалыңыздар. Жалпы идеясы түсінікті ғой. Олай болса келесі анықтама. Енді бұл жерде мен не істедім? Тригонометриялық функцияларды таңбаларын анықтап алдым. Мен кез келген тригонометриялық функцияның таңбасын анықтап алдым. Енді келесі нәрсе бізде жаңағы бізде жаңағы синустың, косинустың, тангенстің, котангенстің мәндері бар, кейбір мәндері бар. Кейбір мәндер. Енді бұл жерден айтып кетуге болады, сол кейбір мәндерді қалай жаттауға болады. Енді бұл жерде бізде жаңағы синус, косинус, тангенс, катангенс дегеніміз бізде жаңағы. Нөл градустан, отыз градустан, қырық бес градустан, алпыс градустан және тоқсан градустан мәндері. Нөл градустан, отыз, қырық бес, алпыс және тоқсан градустан. Енді бұны жаттап алуға да болады, немесе бұны жаттаудың идеясы қандай? Біз не істейміз? Бұл жерде бізде бір мәндер қайталана береді. Яғни бірінші мәнінде 0, одан кейін 2-ден 1, 2-ден түбі расы 2, 2-ден түбі расы 3 және 1. Осы мәндер негізі қайталана береді. Ол синус па? Бұл синус емес, жалпы осылар сандарды қайталана береді. Енді қараңыз, мен оны қалай жаттаймын? Мен мысалға менде мысал былай болып тұр ғой. Синус 30 градуста неше? Немесе косинус 30 градуста неше деген сияқты. Ал оны жаттау үшін мен не істеймін? Қолым жазып аламын. Яғни мына жерге не жазамын мен? 0 жазамын. 0 жазыңыздар. Мына жерге не істеймін? 2-ден 1 жазамын. 2-ден түбі расы 2. 2-ден түбі расы 3. Және 1. Енді мен осы арқылы кез келген функцияның нелерді анықтай беремін. Яғни бізде қалай? Маған не керек? Маған мысалға енді синусты қараған кезде мына жақтан қараймын. 0, 30, 45, 60, 90. Синусты астынан қараймын. Косинус үстінен қараймын. 0, 30, 45, 60, 90. Түсінікті ғой? 0, 30, 45, 60, 90. 0, 30, 45, 60, 90. Мысалға сізге синус 30 керек болып тұр. Синус 30 деген қайсы сізге? 0, 30. Кім жазып тұр мына жерде? Значит, мы же не берем в поиск. Вот я просто мэндер играла, да? Я осы, осы мэндер играла. Енді қараңызда. Енді осы мэндер қатқан мэндер бүтті ғой бәрі бізде. Ал бізде косинус 30 деген қайсы, косинус мына жақтан қарай. 0, 30. Тада кім жазып тұр? Түбі расы 3 бөлінген. Я мені түбі расы 3 бөлінген 2 деп жазамыз. Қазір тұратыңыз, тағы бір-екі мен көрейік. Бір-екі мен көрейік. Мысалға бізде не болсын енді менде? Синус 90 градус болсын. Синус 90 градус не айтасың не? 0, 30, 45, 60, 90. Не жазып тұр? Бір жазып. Синус 90 градус бір жазып. Түсінікті? Ал таңес дегеніміз не айтып жалпы? Синус 90 градус. Вот, міне, саған айтып
таң кез мысалға 45 градус керек болып тұрса. Ал таң кез 45 дегеніміз енді синус 45 бөлінген косинус 45 қой. Енді синус 45 қараймыз, синус 45 қараймыз, 0, 30, 45 не тұр? Түбір асты 2 бөлінген 2 кетен, косинус 45 де. Түбір асты 2 бөлінген 2 кетен, жауап не осы деп? Оны айтыласыз, таң кез 45 градус сізде 1 деп отырамыз. Түсін тұлайын? Енді біз не істедік ең бірінші. Бірінші. Таңбаға анықтама бердік. Екінші мәндер. Мәндерге анықтама бердік. Яғни 30 градустағы, 45 градустағы, 60 градустағы мәндерді мен жаңағы жаттамай, есте сақталатын бір жаңағы әдістерді көрдік. Енді үшінші нәрсе бізде. Бірлік шеңберінде осылардың барлығын салуым керек. Бірлік шеңберінде осылардың барлығын салуым керек. Енді қараңыз, үшінші жаңа бірлік шеңберге салуым керек. Мысалы, бірлік шеңбер деген бізде мынандай деңгі шеңбер болып тұр ғой. Мынандай шеңбер болып тұр. Енді қараңыздар. Мен бұл жерден жаңа мына жердегі нені бұрышты айналдырдым. Мысалы, мен былай айналдырдым. Бірінші шеңберге. Сөйтіп айналдырдым. Мысалға мынандай жерде болсын, қанша градус болсын менде? 45 градус болсын. Ал 45 градус деген радиамен қанша бізде? Пи бөлінді. Пи бөлінді. Мысалға пи бөлінді. Ал екінші бізде мына бірінші жағдай. Екінші жағдай. Осы пи бөлінген 4-ті мен екінші шегіне айналдырып отырмын. Яғни мына жерге былай келсін. Міне қараңыздар. Мен істедім. Жаңағы мына бұрыштың жердегі жаңағы бұрышты мен айналдырып әкеліп мына жерге айналдырып әкеліп. Олай болатын болса мен мына жердегі пи бөлінген 4 болып тұр ғой. Пи бөлінген 4 жазамын. Астыңғы санынан 1-ді азайтамын, үстіңгі 3-ті бөлінген. Міне қараңыздар. Пи бөлінген 4 болып мына жерде. Пи бөлінген 4 мен мына жерге әкеліп. Онда мен астыңғы санынан 1-ді азайтамын, үстіне жазамын. Екінші рет келсе. Үшінші. Бізде жаңағы осы пи бөлінген 4-іміз айналып отырып нешінші рет келсе? Үшінші рет келсе. Онда тағы да пи бөлінген 4 жазып қоямын, бірақ астыңғы санға 1-ді қосамын. 5 пи бөлінген 4. Келесі. Енді менде 4-ші жағдай, мен істеуім мүмкін. 4-ші рет келуім мүмкін ғой. Яғни мына жерге былай. Айналып отырып 4-ші рет келдім. Айтсаңыз мен барлығын мына жерден бастап отырмын. Онда мен пи бөлінген 4-ті тағы жазып аламын да. Астыңғы санды 2-ге көбейтем. Қанша? 8. 1-ді азайтамын. 7 пи бөлінген 4-ті. Түсінді? Мысалы, мына жерде болса менде пи бөлінген 3 болса, мына жерде неше болады? 2 пи бөлінген. Өйткені астында 1-ді жазсам, 2 пи бөлінген 3. Мына жерде ше? 4 пи бөлінген 3. 4 пи бөлінген 3. Ал мына жерде 5 пи бөлінген. Иә, 5 пи бөлінген үш неге өйткені мен 3-ті 2-ге көбейтем, 6 1-ді азайтсам 5 деген болады. Енді менде керісінше айналуы мүмкін ғой. Иә. Керісінше айналуы мүмкін. Мысалға бізде қалай? Ол бізде мынандай қара. Енді мен ең бірінші тағы мына жерден бастайын. Мына кім болсын? Басқа бір мән болсын, мысалы пи бөлінген 6. 6 болсын. Пи бөлінген 6 дегеніміз неше градус? 30. 30 градус. Енді пи бөлінген 6 болатын болса, бұл айналып мына жерге келсін. Керісінше айналады. Сағат тілмен айналады. Қараңыз. Былай айналсын. Онда не болып келесіздер? Минус. Минус пи бөлінген 6 болады. Өйткені теріс айналады деген сол. Былай айналады дейміз. Ал кейін келесі бізде ол айналып отырып мына жерге келсе. Мына жерге келсе. Минус 5 деген болды. Иә, мынау сияқты, міне қараңыздар. Минус 5 пи бөлінген 6. Астыңғы санын 1-ді жазсам, бірақ минус 5 жазамын. Ал енді соңғы жағдай бізде қандай? Егер де ол айналып отырып былай келсе. Онда не болады? Онда не істеймін мен? Бөлінген 6-ны жазсам, 6-қа 1-ді қоссам қанша? 7, бірақ минус 5 жазамын. Міне осы нәрселерді білу арқылы мен не істей аламын?
тригонометриялық теңсіздіктердің кез келгенін шешуге болады. Сонда мен бірінші таңбаны білу керек, екінші мәндерін білу керек, үшінші мәндерін білу керек. Аға, мен ана жерде белгілі емес мәндер болса? Қай жерде де белгілі емес мәндер болса? Мысалы, 135 градус дегенде. 105 градус болды болса не істейсіз? 105 градус болды болса, 105 градус дегенде маған деп. 120 градус дегенде, екінші рет келгенде емес па? Саған міндетті түрде ол беріледі. Енді мысал көрсетейікші, бір мысал. Натура берсін, мысалға менде тригонометриялық теңсіздіктер деген қандай? Тригонометриялық теңсіздіктер дегеніміз мына жерде синус икс үлкен а ғой. Олай болатын болса менде синус икс үлкен не болсын? Екіден түбір астында үш деген болсын. Екіден түбір астында үш. Екіден түбір астында үш. Енді қараңыздар бізде. Мен бірінші бірлік шеңберді саламын. Бірлік шеңберді саламын. Енді қараңыздар, мынау қандай сан? Мынау қандай сан? Оң сан дейсіз? Оң сан. Ал бұл немене синус? Синус деген бізде кім? Ол бізде игір көсі ғой. Ал игір көсінің плюстері қай жақта? Үстінде. Онда мен екі сызықты сызып аламын. Енді мынау қандай? Үлкен кіші? Үлкен. Үлкен болса асты бояла ма, үсті бояла ма? Үсті бояла. Үсті бояла, міне. Боядым. Енді саған кезде мына жерден қысқан мен. Бұлай санаймын. Сосын мен бұлай санаймын. Онда былай санайтын болсам, екіден түбір асты үш деген радиамен қанша еді бізде? Пи бөлінген үш. Пи бөлінген үш. Пи бөлінген үш деген мына жерге жазамын. Мына пи бөлінген үш болады. Ал пи бөлінген үш мына жерге келсе, не болады? Екі пи бөлінген үш. Екі пи бөлінген үш деген болады. Енді жауабын жазып үш десем, кіші бұрыштан бастаймын, кіші бұрыштан. Яғни бізде пи бөлінген үш қосылған екі пиен икс. 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи дейміз. Өйткені бізде мына жерде қатаң теңсіздік. Қатаң теңсіздік болғандықтан бізде жаңағы жерде бұны мен қалай жасап аламын? Жай жақтан жазып аламын. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пи. 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи деп жазуға болады. Түсінікті? Енді біз мына жерде жаңа біз істедік. Мен мына жерден үлкен екіден түбір асты үш болып, мен мына жерде теріс мәндер болып қой, мен сенің таңбалар басқа жерде көруі мүмкін ғой. Енді сол жағдайды көрсетейік. Бірақ мен осы мәселелерді бәрін пайдаланамын. Жақсы ма? Мен жаңағы синус икс кіші болса, минус екіден түбір асты үш болып. Жаңа біз үлкен болды, екіден түбір асты үш болып. Енді не істейін? Синус деген менде ол игір көсі. Мына игір көсі деген. Игір көсінің несі керек маған? Терістегі. Терістер бізде астында. Ол бізде мына жерде. Онда мен істеймін, жаңағы екі сызығымды сызып аламын. Екі сызығымды сызып аламын. Енді менде үлкен болды. Үлкен болса мына жақ қойылады ма, жақ мына жақ қойылады ма? Үлкен деген бізде үлкендердің бар үстінде деген сөз ғой. Кішкентердің бар астында деген сөз. Онда не болады бізде мына жерде? Үстін бояп қойылады. Қараңыздар. Мен боядым. Енді санаған кезде міндеттеріме мына жерден басып санаймын. Мен былай санауым керек, мен былай санауым керек па мен? Мен былай санауым керек. Онда мынау деген кісіне міне тұр. Ал мынау деген кісінде қайда тұр? Онда міне тұр. Бұлай болатын болса, екіден түбір асты үш радиамен не еді бізге? Пи бөлінген үш. Пи бөлінген үш астына келетін болса минус. Пи бөлінген үш. Ал былай санатын болса не істеуші еді мынау? Үшінші рет келетін болса? Пи бөлінген үш, бірақ мына жерде төрт пи бөлінген үш, өйткені астыңғы санға мен бірді қосып алдым. Енді жауап не болсын десем, жауап кішісінен бастайын. Кішісі қайсы? Минус. Онда не дейсіз? Минус пи бөлінген үш қосылған екі пиен, төрт пи бөлінген үш қосылған екі пиен. А неге екі пиен қосамыз? Вот, жақсы сұрақ. Енді қараңыздар, егер де сіз мына жерде мынаған сен екі пиенді қосатын болсаң, айналып отыр осы жерге келеді тағы. Яғни мысалға пидің орнына мысалы нөл болса, ол пи бөлінген минус пи бөлінген үш пен төрт пи бөлінген үш. Ал пидің еннің орнына сен не болса, бір болса, оны сіз маған екі пиенді қосатын болсаңыз, бұл айналып отырып қайтадан осы жерге келеді ғой. Мынау айналып отыр тағы осы жерге келеді. Сондықтан мына доға ол қайталана береді.
Бұл бір ғана жауап емес па? Теңсіздік дегеніміз бір жауап емес па? Бірнеше көп жауаптардың жиыны ғой. Сондықтан менде мыналардың барлығы болу үшін мен екі пейілді қосам. Синус пен косинусты екі пейілді қосамыз. Түсінікті? Ал тәуелсіздік не пейілді? Қазір күтетіңіздер. Енді бізде жеме осы мынаны іше берейін. Мен енді мына жерде үлкен болдым ғой. Енді мен кішісін көрсетемін. Кішісін көрсетемін. Енді менде болсын синус икс кіші болсын 2-ден төмен асты 3. Олай болатын болсын десең тағы бірлік шеңберді саламын. Бірлік шеңберді саламын. Қандай сан? 10 сан. 10 санда мен үстінде. Жаңа x сымсыз болады. Үлкен ба кіші ма? Кіші. Кіші болса? Астында ғой. Кішілердің бір астында ғой. Астында ойлайсыз не? Астында доғаны ойлайсыз ғой. Онда мен санаған кезде мен бір жерден басталайын. Бұлай санауым керек және бұлай санауым керек. 2-ден төмен асты дегеніміз бізде неме? Пи бөлінген. 3. Онда мына бірінші ретте пи бөлінген 3. Ал мына мына жерге санап тұрамын мен бұлай санап тұрмын ғой. Онда мен минус 4 пи бөлінген 3 деп айта аламын. Өйткені мен теріс жаққа санап тұрмын. Мына стрелкаға бағана көрсеттім ғой. Теріс. Онда жауап не болады? Кішісінен бастап кішісігім минус 4 пи. Иә, минус 4 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен. Пи 2 пиен. Түсінікті? Ең келесі жағдай. Синус икс бізде не болсын? Кіші болсын минус 2-ден төмен асты 3 деген жағдай қалды. Сонда бізде жаңағы мынандай деп жаңағы 2-ден төмен асты деген үлкен кіші минус мен плюс мен сонда 4 жағдай болып тұр ғой. Онда мен тағы не істеймін? Бірлік шеңберді саламыз. Бірлік шеңберіне қараңыздар. Бірлік шеңбер. Бірлік синус деген мынау. Қандай сан? Астында. Яғни сызықсыз болады. Кіші болса? Асты. Асты қойылды. Өйткені кішкентайлардың барлығы астында ғой. Енді санаған кезде мен түрлі мына жерден бастап санаймын. Мен бұлай санауым керек және бұлай санауым керек қой. Онда мына жерде не болды бізде? Минус пи бөлінген 3. Ал не болды? Минус 2 пи бөлінген 3. Кішісінен бастап жатсам тағы да не болды түсінесіңдер? Минус 2 пи. Минус 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен. Минус пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен деп айтамыз. Түсінікті? Енді косинус қадар мысалдай болсын дейін иә? Менде косинус болса, мысалға менде болсын косинус икс болсын менде үлкен болсын жаңағы 2-ден 2-ден 1 деген болсыншы. 2-ден 1 деген радиамен қанша? 3. Пи бөлінген 3 е. Пи бөлінген 3 деген неше градус? 60. 60 градус. Енді мен бірінші шеңберді саламын. Бірінші шеңберді саламыз. Бірінші шеңберді салдым. Енді қараңыздар. Мынау қандай сан? Оң сан. Оң санда косинусты қайсысы деп бізде? Оң сан. Яғни косинус таңбасы деген сөз ғой. Қойып қоямын. Үлкен ба кіші ма? Үлкен. Үлкен болса қай жақ? Оң жақ, сол жақ. Оң жақ. Сонда косинустар үлкен болса оң жағы болады. Кіші болса сол жағы болады. Синустар үлкен болса үсті болады. Кіші болса асты болады. Онда мен оң жағын қояйын. Сонда мына сызықты оң жақ болып тұр ғой. Енді санаған кезде мен былай санауым керек және былай санауым керек қой. Онда былай санасам пи бөлінген 3. Ал былай санасам минус пи бөлінген 3. Минус пи бөлінген 3. Сәйкесінше менде пи бөлінген 3 плюс 2 пиен минус қойған жерде пи бөлінген 3 плюс 2 пиен өйткені немене кішісінен бастап жазамыз. Тағы осындай бір мысал. Енді менде болсын косинус икс не болсын бізде кіші болсын 2-ден 1-ден болсыншы. Онда тағы да бірлік шеңбер бірлік шеңбер бірлік шеңбер плюс болғандықтан ана жағы кіші болғандықтан қай жақ? Сол жағы. Сол жағын қояйын. Сол жағын қояйынбыз міне қараңыздар. Енді мен санаған кезде мен былай санауым керек және қалай санауым керек? Айналдырып. Иә, айналдырып санау керек. Сен енді дауға бәрі бағанады ғой. Мына жерде не болды бізде? Мына бізде пи бөлінген 3 ал мына не болушы еді? 7 пи бөлінген. Яғни мен пи бөлінген 3 жазамын да астыңғы санды 2-ге көбейтемін. 1-ді азайтамын. Не болсын бізде? 5 пи бөлінген 3. Онда бізде пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен
5 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи енді ойламыз. Бұл бізде жауап болады. Енді жауап бізде жаңағы x-пен де беруі мүмкін, немесе жақсы жағын беруі мүмкін. X-пен беретін болса сіз не істейсіз? Пи бөлінген 3 плюс 2 пи x мына жерде болады. 5 пи бөлінген 3 плюс 2 пи. Енді сіздерге тапсырма екі. Мына жерде бізде мен 2-ден 1 мен 2-ден 4 ашып түсем ғой. Енді сіздер істейсіздер. 2-ден 1 асты 2, 1, 0 дегенде үйде өздеріңіз қарап көрсеңіздер. Түсінікті? Енді бір екі осы күрделі мысалдар көрсетейін. Мысалға бізде менде есептердің бәрі бола берілуі мүмкін емес қой. Менде формула берілуі мүмкін. Мысалға бізде мынандай бір тегіздік берілді. Косинус x қосылған 3 қосылған пи бөлінген 3 кішінесе тең косинус 5 пи бөлінген 3. 5 пи бөлінген 3. Енді ол сол үшін менде мен бұны шығару үшін менде жаңағы мына жерде болу керек, менде сан болу керек. Косинус 5 пи бөлінген 3 деген неше градус? 5 пи бөлінген 3 деген 300 градус. 300 градус па? 300 градус біздеміз. Өйткені бізде жаңағы 5 көбейтілген 60 дегенсіз ғой. Егер пи бөлінген 3 дегенде 5/60 дегенсіз емес пе? Онда бізде косинус 5 пи бөлінген 3 дегеніміз бізде косинус 300 градус, иә? А косинус 300 градусын келтіріп, косинус қалай келтіреміз? Косинус 2 пи азайтылған 60 деп алам. 360-тан 60 азайтын болсақ, менде жаңа 300 шығады. 2 пи жақтасын беремін өзім беремін. Өзім беремін. Өзіміз осы косинус 60 градус. Нешінші рет мұ? 2 пи азайтылған 4-ші ретте косинус таңдасы қандай? 10. 10, онда косинус 60 градус неге тең? 2-ден. 2-ден 1-ге дейін деп айтамыз. Енді барып мен мына жерге 2-ден 1-ді қойдым. Значит, менде бұл косинус x бөлінген 3 қосылған пи бөлінген 3 кіші немесе тең 2-ден 1-ге. 2-ден 1-ге. Енді бағана нақты келді. Просто мына жерде деп айттым, күрделі болды. Бірақ ол ештеңеде ең соңында жасай деймін. Енді мен не істеймін? Мен мына жерде бір а деген сөз ғой, жаңа x деген сөз, x-тің орнына мен ұнатты деп ойлайсыз тұр ғой. Ойлап отырмыз, бірінші шеңберді саламын. Салдым, не бірінші шеңберді? Қандай сан? Оң сан. Оң санда қай жақта? Оң жақта. Оң жақта, міне. Үлкен ба, кіші ма? Кіші. Кіші болса қай жақ? Сол жағы. Сол жағы болады, міне. Сол жағы. Енді санаған кезде мен былай санауым керек, және былай санауым керек. Енді 2-ден 1-ден радиамен қандай? Пи бөлінген 3. Не жеріміз сізде? Пи бөлінген 3. Ал мына жерде міне пи бөлінген 3 үшті 2-ге көбейтемін, 1-ді азайтамын. 5 пи бөлінген 3. Енді жауабын жазғанда кішісінен бастап жатырмын. Кішісі немене бізде? Пи бөлінген 3. Онда пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен. Х бөлінген 3 қосылған пи бөлінген 3. Ал мына жерде менде қатаң емес теңсіздік болғандықтан кіші немесе тең. 5 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи. Енді маған x табу керек қой. Ол үшін сен пи бөлінген 3-ті екі жаққа да жібер. Сонда мен не болады менде? Пи бөлінген 3 минус пи бөлінген 3 плюс 2 пи кішінесе есептеген x бөлінген 3. 5 пи бөлінген 3 азайтылған пи бөлінген 3 плюс 2 пи. Екі жақ кеткен таңғы сөз көреді ғой. Онда мына жерде болады 0. Значит, менде 2 пи кішінесе есептеген x бөлінген 3 кішінесе есептеген қанша алам? 5 пи, 4 пи бөлінген 3. 4 пи бөлінген 3 плюс 2 пи. Енді x табу үшін не істеймін? 3-ке көбейтеміз. 3-ке барып көбейтіп жіберемін. 3-ке көбейтетін болсам 6 пи. 6 пи x кішінесе есептеген 4 пи қосылған 6 пи деп жаза саламыз. Түсінікті? Сұрақтарыңыз? Міне осындай түрдегі кеңістіктерді осындай шығарамыз. Бірақ жаңағы алдыңғы көрсетілген нәрселердің барлығын пайдаланып оңай түрде шығарамыз. Түсінікті? Негізі бұл тригонометрия кеңістіктерде өзінің шығаратын формуласы бар әрине. Оны жаттау кішкене күрделі болады. Ал сондықтан біз осындай бірінші шеңбер арқылы тез әрі нақты шығара аламыз. Енді бізде синус пен косинус түсінікті, енді тангенстерді болу тангенс. Енді тангенстерді қалай шешеміз? Негізі жалпы тангенстерді шығарудың жолының график тәсілі өте жеңіл.
графикасын шығарған кезде мен таңестің графигін салуым керек. Одан кейін жаңағы арматты қарай салған кезде таңестің графигі өте жеңіл болып шығады. Бірақ та таңестің графикпен алып шығарғанда, егер де мен теңістік болатын болса, мысалы қандай? Мысалға бізде синус x үлкен немесе тең 2-ден 1, таңес x кіші 1 деген теңістік болатын болса, онда теңістіктер жүйесі болатын болса. Мен мынаны график, мынаны шеңберге саламын. Мынаны графикке саламын, екеуін қиылыстырмай қаламын. Негізі теңістіктер жүйесінің шешімі қалай еді? Мен мынаны графикке салуым керек. Осы мынаны графикке салуым керек, сосын екеуін қиылысқан жерін қарауым керек қой. Ал мынаны мен шеңберге салсам, мынаны мен графикке салатын болсам, екеуін қиылыстыру маған қиынырақ болады. Сондықтан мен мына таңестерді мен бірлік шеңберге саламын. Сондықтан да таңестерді бірлік шеңберге салып есептеген өте жеңіл болады. Енді ол қандай теңсіздік? Ол бізде мынандай теңсіздіктер бар. Таңестіні бірлік шеңберге салу үшін, мысалға менде былай болсын. Таңес x мысалға болсын, кіші 1-ден деген болсын. Енді таңестіні оны бірлік шеңберге салу үшін мен синус көске түсіре саламын. Синус? Иә. Одан мен не болсын? Синус x кіші маңызды емес, мына жерде менде оң сан болса болды. Мысалы кім болсын? 2-ден төмен асты 2 болсын десейші. Енді мынаны сызып көріңізші. Бірлік шеңберді саламын. Бөлдім. Ол менде мына жерде, мына жерде, өйткені ол ғой. Қай жер бойлап? Асты бойлап. Асты бойлап. Таңес тура сол сияқты саламын. Тек жартысын ғана ойлайсыз. Сонда мына жағы жоқ дейсіз ғой. Жартысы ғана. Түсінді? Міне. Ал оның жартысыға не кетті? Ал жартысы сенде кетті. Ол мына жерде кетті. Сонда мен есептім. Мына жартысын ғана жасадым да, мына жерге кесілдім болды. Ал оның жартысы симметриясы мына жақта болды. Енді мен жазу үшін не мына санаған кезде мына жерден бастады. Мына жерден. Мына бізде минус пи бөлінген 2. Ал таңес 1-ден неге не? Пи бөлінген 4. Пи бөлінген 4. Жауап жазған кезде кішкене мысалдар тағы да. Минус пи бөлінген 2 қосылған. Бұл жерде пи емес. 2 пи емес, пи болды таңесте. Пиен болады, өйткені бізде жаңа графикте бізде пиен арақты қайталанады болады. Ама қайталанады болады. Қай жерде? Жоқ жоқ. Бұл мысалы мына жерде, мына жермен, мына жер екеуі екі пиде қайталанып тұрған жоқ қой. Екі пиде қайталанып тұрған жоқ қой. Немесе былай түсінсең болады, мысалы мына жеріңіз сізден қараңыз, пи бөлінген екі ғой, минус пи бөлінген. Енді мына жерге келіп тұр емес пе? Маған екі пиенді қоссаң қайтадан мына жерге келеді ғой. Сондықтан сен пиді қоссаңыз мына жерге келмей ме? Ал мысалы сізде пи бөлінген төрт мына жерде дұрыс па? Ал мына жерде 45 градус. 45 градус болып тұр. 45 градус болатын болса, сен мына жерге есептеп тұр. Так, 2 пиді қосатын болсаң, қайтадан мына жерге келеді. Сондықтан мен мына жерге келу үшін не істеймін? Пиді қосамын. Пиді қосамын болады. Сонда сізде пи бөлінген 2 қосылған 2 пи, және пи бөлінген 4 қосылған... пи бөлінген 2 қосылған пи, пи бөлінген 4 қосылған пи деп болады. Түсінді? Немесе былай қараңыздар. Таңес x мысалы менде болсын, үлкен минус 1-ден болсын. Кімді еске түсіремін? Синус. Синус қандай еске түсіремін? Минус. Синус x үлкен маңызды емес, минус мысалы a2-ден 1. Мына жерде минус болса болды маған. Онда бірлік шеңбер бойынша бірлік шеңберді саламыз. Қандай сан? Теріс. Теріс қай жақта? Астында. Астында. Үлкен ба кіші ма? Үлкен. Үлкен болса қай жақ? Үсті бояулы. Үсті бояулы керек қой мен. Үсті бояулы керек қой. Қараңыздар. Енді мен таңесті тура сол сияқты тек жартысын ғана қояйын. Жартысы деген қандай болсын? Көрдіңіздер ма? Ал оның симметриясы қай жақта? Оның симметриясы сәйкесінше мына жері болады. Енді мына жерің сізде не болады мына жерде? Мына жерде мысалы қандай сол бәрі? Мына сізде пи бөлінген 2, ал мына сізде қанша болды? Минус пи бөлінген. Минус пи бөлінген 4 деп айтып аласыз. Онда сіз не бар? Минус пи бөлінген 4 қосылған пи, және пи бөлінген 2 қосылған пи деп айта аласыз. Таңесте оң теріс мәндеріне қараймыз. Қарайсыз, мына жерде таңесте сізде минус емес па? Минус. Ал мына жерде сізде плюс па? Сонда бір шынар істеп тұр емес па? Таңесте оң жағында, таңесте белгілеген кезде, оң жағында, мысалы мына жерде таңесте плюс, мына плюс емес па? Сонда мен плюс-плюсті жаңағы мына жердегі сызығын сенен мына сызықпен мына сызыққа келіп тұр емес па? Ал мына жерде таңесіз де минус, минус тұр ма жерде? Мына жерде мына жерде емес пе? Иә.
Онда сіз мына сызықпен мына сызықты жаңағы бізде жаңағы мына сызықпен мына сызық деген бар емес пе мына жерде минус минус қой ол минус мына жерде болады сен мына сызық мына сызық болып тұр деген сөз түсінікті ал катаңезді қалай істейміз деп ойлайсыз көзіңіз қараймыз иә көзіңіз қарайсыз дұрыс айтасыз мысалға сізде қалай болсын мысалға бізде таңез катаңез үлкен болсын менде бірден болсын онда неге маған енеске түсіремін косинус икс мына жерде икс бар ғой косинус икс үлкен болады маңызды емес ол үшін болмаса ол екіден бір бір кішеңдер плюс деген мына жерде былай қоядым үлкен болса қай жақ оң жағы оң жағы онда тура сол сияқты тек жартысы асимметриясы мына жерде сізде нөл болып мына жерде сізде пи бөлінген төрт болып тұрып аласыз оның жауап не болды сізде пиэн пи бөлінген төрт қосылған пиэн деп аласыз өйткені бізде нөл бар мына жерде міне осылай шығаруға болады түсінікті сақтаңыз бұл жерде катаңез бен таңез екеуі таңбалары бірдей ғой таңбалары бірдей бірақ неге екеуінің екі түрлі неге қарасыз өйткені сізде косинус пен синустік екеуі екі түрлі ғой мен таңезді сызған кезде мен синусқа қарадым синустіктің сызғанда оның жартысы деп ойлай салуым керек ал катаңез сызған кезде мен косинус сызғанда косинустың тек жартысын ғана ойлай саламын жартысы деген кезде мысалы біздің не тұр мен мына жерде бізде плюс деген мына жерде емес па мен сұрақ мынаны неге мына жерде алмаймын деген сұрақ болады өйткені сізде катаңез бір деген плюсі сізде мына жерде емес па мына жер емес сондықтан сен мына жерде тұрасыз түсінікті міне осылай шығаруға болады ал егер нөлден кіші болатын болса не болады неден нөлден кіші болатын болса мысалы катаңез икс нөлден кіші де болады онда сізде катаңез икс мысалы қараңыз катаңез икс кіші нөлден кімді еске түсіресің косинус косинус икс кіші нөлді еске түсіресің онда не болады бізде бір кішеңдер косинус кіші нөл деген қай жақ болады бізде сол жағы болады ғой мына жерде болды иә ал сонда бізде не болды мына жерде тура сол сияқты тек үшінші жер болды жоқ екінші жер болды енді қараңыздар таңезді бізде тек оң жақты ғана аламыз мына жер мына жерде аламыз ал катаңезді тек үстін ғана аламыз астын аламыз түсінікті міне осылай шығаруға болады енді бұл жерде біз ана теңсіздікті шығарып көрсетейікші бір теңсіздік кез келген бір теңсіздікті шығарып көрсетейікші мысалға бізде болсын сұрақтарыңыз бар ма мына жерде сұрақтарыңыз сұрақтарыңыз жоқ болса онда бізде бір теңсіздік көрсете салайық теңсіздік біз симметриясын аламыз ба симметриясын теңсіздіктер жүйесін оған аласыз ба ал егер таңезбен қатар нөл жауаптарсыз симметриясын алмайсыздар енді бізде жаңағы бір теңсіздіктер болсын мысалға мынандай теңсіздік болсын мысалға менде синус икс үлкен немесе тең екіден бірден косинус икс кіші немесе тең екіден түбі рас екі деген болсын теңсіздіктер жүйесі енді теңсіздіктер жүйесі дегенде тура сол идея мен не істеуім керек мен мынаны салуым керек мынаны салуым керек екеуінің қиылысқан бара идеясы осындай сонда екі шеңбер саламыз ба екі шеңбер екеуіне бір шеңберге салам екеуін екі шеңберге салатын болсам қиылысу керек болды бәрібір мен екеуін бір шеңберге салу үшін мен не істеймін ең бірінші мен екіден бір дегеннің градустық мәні қандай отыз градус отыз градус жазып қояйын мынаның градустық мәні қырық бес градус қырық бес градус енді екеуі сыған кезде не істеймін ең бірінші мен мынаны салайын синус икс үлкен екіден бір деген менде бірлік шеңбер бірлік шеңбер қандай мән оң мән деген біз үстінде үлкен ба кіші ма үлкен үлкен болса менде десе үсті болып жатыр әлі ештеңе жазбаймын бірақ мәндерін жазбаймын енді тура осы шеңберге мен мынаны салуым керек енді қараңыз бір жерде жаңа плюс деген мына жерде болған емес онда да плюс болып тұр менде сұрақ мынандай болады мен сызықты мен былай саламын ба жоқ былай саламын ба деген сұрақ болады енді мен оны білу үшін мен не істеймін мына градусты пайдаланамын отыз градус болды ма қырық бес градус болды ма
45. Онда 45 деген онсыздың үстінде деген сөз емес, бұл былай кетті. Осыдан қандай? Кіші болса. Кіші болса не болады сонда бізде? Сыртында жаңағы теріс жағы, сол жағы болады, иә? Вот, енді мен екеуін көрсен жер анық көрінді ғой. Көрсен жер қай жер? Мына жер. Сағат түні келісіңіз. Онда сіз мына жерде не болады сізде? Мынау кімдікі? Көрсіңіз. Көрсіңіз екіден тұрып расы екі дегеніміз радиомен қандай? Бірінші ретте. Пи бөлінген төрт. Ал мынау кімдікі? Синустікі екіден бір. Неше ретімізде? Пи бөлінген. Пи бөлінген алты. Пи бөлінген алты. Бес пи бөлінген алты. Енді жауап жаз. Пи бөлінген төрт қосылған екі пиен. Бес пи бөлінген алты қосылған екі пиен. Сол кезде осындай кеңістік кез келген тригонометрик кеңістіктерді осындай түрде шығаруға болады. Тангенстің көрсетейік пе? Тангенстің көрсетейікші. Асимметрия болғанды көрсетесің. Симметрия болғанда ма? Оны мысалы қарастырылады қазір. Енді бізде мынаны көрсетіп көрейікші, мынаны көрсетіп көрейік. Енді мен де қалай болсын. Енді мен мынаны екеуін бір неге салуым керек қой. Ол бізде былай болады. Бір шеңберге саламын. Екіден бір дегеніміз қай жер бізде? Онсан ғой. Былай кетеді. Екіден бір деген градус тұрмай қанша? 30 градус. 30 градус, ал мынау бізде? 45 градус қой. Екіден бірден үлкен дегенімізде қалай болады бізде? Мына жерде қызақшақ болды ғой, иә? Иә. Ескерді. Өйткені жерде қатты кеңістік қой. Мына жерде не болады бізде? Үсті бояйын міне. Үсті бояйын. Ал тангенс 45 градус деген осы үстінде ғой. Ол бізде қай жер еді бізде? Мен синус үстіне келесі болам, иә? Ол бізде былай болады. Міне былай деген сөз ғой, жазсаңшы мен сіздерге. Тангенс неше? Синус икс кіші не болсын бізде? Екіден түбі рас үш болсыншы. Ол сізде қалай болады? Бірінші шеңбер. Міне былай, былай, осыдан қай жер кіші асты болады ғой. Мен симметриясы мына жақтар болу керек қой. Онда сізде қалай болады бізде? Мына жер болады. Сонда жауап қай жерде бізде? Жауап бізде мына жерде жауап болды. Енді мына симметриясында қиылысады ғой, иә? Қиылысады ма қиылыспай ма? Қиылысады ғой. Симметриясы деген қалай болды? Мына симметриясы бізде мына жерге дейін болу керек қой. Иә, сонда. Өйткені мына симметриясы мына жақта ғой. Енді мен жауап қай жерде бізде? Мына жерде алу керек және мына жерде алу керек. Енді симметрия осы жерде пайдаланамыз бізде. Не симметрия осы жерде пайдаланамыз. Өйткені мен деймін, мынау бізде жаңағы мынанікі, ал оның симметриясы бізде былай болып тұр ғой, мына жақта болып тұр ғой. Енді мына жеріміз кім болады бізде? Бұл бізде синустікі. Пи бөлінген алты. Мынау бізде пи бөлінген төрт. Мынау бізде пи бөлінген екі. Ал мынау бізде кімдікі? 5 пи бөлінген алты. 5 пи бөлінген алты. Синустікі. 5 пи бөлінген алты. Енді жауап жазған кезде бірігуі не болсын деп. Пи бөлінген алты қосылған. Бұл жерде синус пен косинус немесе синус катангенс пен жоқ косинус пен тангенс немесе синустар мен мыналар тангенс қатар ретін болса немесе косинус пен қатар ретін болса ол міндетті түрде бізде 2 пи болады. Өйткені мынаның пиені мынау 2 пиін жұтып қояды. Немесе 3-ке кіреді деген сөз ғой. Және пи бөлінген 4 қосылған 2 пиен бірігуі пи бөлінген 2 қосылған 2 пиен және 5 пи бөлінген 6 қосылған 2 пиен дейміз. Жауап міне осы түрде болады. Саналар қатаң кеңістікте. Қатаң кеңістікте не болады? Тұз ақша болады. Тұз емес. Барлығы ма? Жоқ, барлығы емес. Бізде қай күні көреді? Мынау күні көреді екен ғой, иә? Пи бөлінген төрт күні. Онда бізде мына жер не болады бізде? Жай жақша болады. Мынау бізде не болады? Бұл да жай жақша болады. Жай жақша болады. Ал мынау бізде тік жақша болады. Егер де мысалы мына жерде қатаң емес болатын болса тік жақша, қатаң кеңістік болса жай жақша деген болады ғой. Соны ескересіздер, сол кезде жауап шығады. Түсінікті? Симметрияны сол пайдаланасыздар. Сақтаңыздар ма?